Банкеме әлде үйде ме дейді. Біреуге банк қауіпті, біреуге өзі қауіпті. Идеалист деген проблема болады адамда. Бұл кәсіпкердің өте жаман қасиеті негізінде. Бұл адамға кедергі келтіреді. Егер сіз ауыса алмайтын болсаңыз, онда сіз бір тәуір... Енді үшін сұрақ дейді, түскен пайданы, яғни болашаққа деген ақшаны қайда сақтаған дұрыс дейді, банкке ме әлде үйде ме дейді, осы сұрақтан жауап айтсаңыз дейді. Ешқандай проблема көріп тұрған жоқпын. Иә, болашаққа деген ақша деген сіз, бұл біздің қаржылық сауаттылық ақшаны сақтау және оны көбейту деген тренингімізде айтып жүрген болатынбыз. Осы тренингті көрген адамның сұрағы деп ойлаймын. Бұл жерде болашақ деп отырғанымыз жалпы қаржылық қорғаныс. Болашақ деген нәрсе бұл қаржылық қорғаныс. Яғни қаржылық қорғанысы сіз әзір сіздің басыңызға бір келеңсіз жағдай түспей тұрған кезде бұл нәрсені қозғамайсыз негізінде. Бұл нәрсе қозғалмауға тиіс. Сондықтан бұл нәрсені арнайы егер үйіңізде жинауыңызға болады, немесе банкте жинауыңызға болады. Біреуге банк қауіпті, біреуге өзі қауіпті. Қай нәрсені тез жұмсап жіберуге қауіпті болады? Бір адамдар банкке салсам жоғалтып аламын деп қорқады, өйткені банкке сенбейді. Кейбір адамдар өзіне сенбейді, мен үйге қоятын болсам жұмсап жіберемін дейді. Қайсысы сенімдірек, соған салыңыз. Ал енді банкке салатын болсаңыз депозит деп айтпаймын, ол жерде ячейкелер бар, сол ячейкелерге ақшаны ұстаған абзал. Енді өзімнің практикамдан айтайын, болашаққа деген жинаған ақшаны көбіне долларыммен сақтап қойсаңыз жақсы болады деп ойлаймын, ол менің пікірім. Қайырлы күн дейді Жеңіс мырза. Мен 10 жылдан арендаға асхана алып жұмыс істеп жүрмін. Бізде тек базардың жаны болған соң тек түсті тамаққа ғана келеді. Түскі тамаққа ғана келеді. Ол жерде аспазшы өзімін, одан басқа тағы да 3 қыздарым бар жұмыс жасайтын дейді. Қаншама повар алдым, бірақ өзім сияқты ешкім істей алмайды, біраз жұмыс істейді де шығып кетеді. Кейде ешкімге сеніп тапсыра алмаймын, сондықтан болар әлі де өзімнің істеп жүрген дейді. Ай сайынғы табысым өзіме қалатын 500 мыңдай дейді. Ары қарай саудамды тағы қалай көбейтсем болады? Мен де сол бір орында тұрып қалғанмын дейді. Ары қарай не істесем болады дейді, қалай өссем болады? Иә, қараңыздар, сіз өзіңіз администраторсыз, өзіңіз поварсыз, өзіңіз ұйымдастырушы болып жүрсіз. Сондықтан да сіздің санаңызда мындай нәрсе қалыптасқан. Мына үйде болады, көбіне балаларға үй жинауды тапсырады, ыдыс-аяқ жууды тапсырады мамалары. Бірақ алайда соны жуып болғаннан кейін бұл балаларына ыдыс-аяқты дұрыс жумапсың деп артынан өзі де жуып жататын уақыттары болады. Үйді дұрыс тазартпапсың деп өзі артынан жүгіретін болады. Бұл негізінде ол тазартты, бірақ оның көзінен, анасының көзінен қарағанда ол идеальны жасамады. Сондықтан сіздің проблемаңыз идеалист деген проблема болады адамда. Бұл кәсіпкердің өте жаман қасиеті негізінде. Бұл адамға кедергі келтіреді. Сізде идеальный болғанды қалайсыз? Сіз айтып жатырсыз, менде адамдарым бар, бірақ өзім сияқты істей алмайды. Сіз идеалды жасайтын адамсыз. Сіз көп уақыттан бері идеалды жасап жүрсіз, әдемі жасап жүрсіз, тәтті жасап жүрсіз. Бірақ ана адамдар сіздің жағдайыңызға жету үшін көп деген машықтану, көп машықтану керек, көп машықтану керек. Соған көңіліңіз толмай қалады. Бірақ сондай нәрсе бар, шыдау керек. Иә, оны қасыңызға алсаңыз, ол көп деген кірістер азайып кетуі мүмкін, клиенттер де қашып кетуі мүмкін. Бірақ сіз шыдап сол нәрсені өзіңіздің деңгейіңізге жеткенге дейін үйрете беруден естімеу керек, қашпау керек біріншіден. Екіншіден, сол поварларды ұстайтын адамдарды өзіңіз емес, басқа бір адамға басқаруға беріңіз. Бөлісуді үйреніңіз. Қазір администрация деген нәрсе бар. Тамағына қарау, жаңағы сапасын қарау деген сияқты әртүрлі бөліктер болуы мүмкін. Ал енді бұл жерде айтып отырсыз, мен саудамды қалай тағы көбейтсем болады деп. Бұл жерде көбейтуге байланысты сіз өзіңіздің қызметіңізді сатып үйренуіңіз керексіз. Сәлеметсіз бе, Жеңіс Есенгелді дейді. Мен сұрағымыз келгені, өзім ойлаған жұмыс Астанада өте көп, Астанадың кішкене алыс жерде мүлдем жоқ. Сол үшін Астанадан кетіп, сол жаққа барып ашқаным точно пайдасы көп табыс болады-ау деген ойым бар, бірақ Астанадан кеткім келмейді дейді. Сіздің жұмыс жақсы жүру үшін айтқандарыңыздың бәрін білемін дейді. Астанада тоже көтеріліп кету мүмкіндік бар, иә дейді. Бірақ осы ойыма не айтқан болар едіңіз? Ойыңыз мен үшін маңызды дейді. Иә, егер менің ойым маңызды болатын болса, сізге мүмкін, иә, Астанадан сен көтеріліп кете аласың деген ойды мүмкін естігің келіп тұрған шығар. Енді өткені мен сіздің сөзіңізден байқағаным солай ма деп өзіңіз сол жауапты алып тұрғандай сезініп тұрсыз. Жақсы, мен сізге айтайын, әрине.
Allah қаласа, сіз жақын арада көтеріліп кетуіңіз мүмкін Астанада болса да. Енді айтайын. Бизнестер әртүрлі болады. Локация деген нәрсе болады. Орынға байланысты бизнес бар, орынға байланысты емес бизнес бар. Мысалға айтайық, кейбір жағдайларда мысалға айтайық, сіздің адамдарға ұсынатын қызметіңіз немесе өніміңіз ол туристерге арналған болуы мүмкін. Шетел адамдарына арналған болуы мүмкін. Ол кезде сіздің сатқан нәрсеңіздің тұрғылықты жері, локациясы, орналасу жері, туристер келетін жері болу керек. Ал егер сіздің сататын затыңыз кез келген адамдарға жарай беретін болса, онда орын ауыстырудың қажеті жоқ. Кейбір нәрселер бар, онлайн бар, онлайн болатын болса, орын ауыстырудың қажеті жоқ. Түсіндіңіз ба? Кейбір кәдімгі заттар бар, адамдар іздеп келетін заттар бар, спонтанный деген бар, аяқ асты алатын адамдар бар. Мысалға айтайық, мороженый деген товар, ол адамдар мен мороженый алып қайтайыншы деп көшеден үйінен шығып, киініп шығып мороженый алып алмайды. Негізінде. Ол ондай товар емес дегеніміз ғой. Сол сияқты, мысалға айтайық, кейбір товарлар бар, адамдар көшеде келе жатқан кезде көрген бойда шешім қабылдайды. Ондай жерлерге сіздің орналасқан жеріңіз маңызды. Неге? Сондай адамдар жүрген көп жүретін жерлерде болуыңыз керексіз сіз. Адамдар көп шоғырланған жерде болуыңыз керексіз. Сол жерге байланысты сіздің товарыңызды ойда жоқта көріп қалып, қалтасында ақшасын шығару керек. Түсінді ме? Екінші нәрсе, мысалға айтайық, әйел қыз келіншектерге арналған киім салоны, мысалға айтайық, үйленгенде киетін киім деп айтайық. Ол жерге адамдар көшеде келе жатып көйлекті көре салып, ойына түсіп кетіп, мә, мен үйленіп алайыншы, күйеуге шығайыншы деп айтпайды ешкім. Мен айтпақшы күйеуге шығайын деп жүрдім, мына көйлекті ала салайыншы деп айтпайды. Оған арнайы адам не істейді? Дайындалады. Арнайы ниет етеді. Сосын барып, ол Инстаграмнан болсын, білмеймін қай жерден, әйтеуір бір жерден іздейді. Сөйтіп сіз жердің түкпірінде болсаңыз да, ол Астананың ар жағында болсаңыз да, егер сіздің товарыңыздың жақсы екенін білетін болса, ол сізді іздеп барады. Түсіндіңіз ба? Сондықтан шатасып қалмаңыз. Әрбір қызмет және өнім іздеп баратын ба, әлде ойда жоқта алатын товар ма? Соған көңіл бөлген дұрыс. Сол кезде сіз орныңызды өзгерте аласыз. Ассаламу алейкум, Жеңіс мырза. Мен ешқандай кәсіп сауда дегенмен айналыспадым дейді. Немен айналысарымды білмей жүрмін дейді. Басым қатты. Өзіме ұнайтын махаббатпен жасайтын кәсіппен айналысып кетемін. Сол кәсіпке қалай жетсем болады дейді. Иә. Бұл сұрақты мен жауап берген алдында барлықтарыңызға белгілі болуы мүмкін, өз ісіңді тап деген кітапты осы сұраққа, осы сұрақтардың бұрын менің басымда болғаннан кейін, қазіргі адамдардың көбісінің сұрағы осы болғаннан кейін де жазған болатынмын. Сондықтан осы кітапты бірінші алып оқыңыз, сол кезде сіз өзіңіздің бойыңыздағы не мен айналыссам екен деген сұраққа дөп түсесіз. Түсіндіңіз ба? Ал енді менің айтатыным, не мен айналысатынымды білмей жүрмін дегеннен гөрі бір нәрсемен айналысып көріңіз. Түсінді ме? Мына бала, жас бала, мен күреске қатысайын ба, бокске қатысайын ба, әлде бассейнге барайын ба десе, сіз не деп айтар едіңіз? Мен болсам, балам айтатын едім, сен бірінші бокске барып көр, сосын барып күреске барып көр, сосын бассейнге барып көр. Қайсына икемің бар, қайсын жаның жақсы көреді, сол нәрсемен айналыс деп айтатын едім. Түсінікті ма? Сондықтан да біз бәрібір де қанша үлкейіп есейіп кетсек те, біздің ішімізде бәрібір балалық бар. Яғни бізге таңдау әлі де берілген. Біз 60 жасқа толсақ та, 70 жасқа толсақ та, бізде іздеуді тоқтатпаймыз. Біз өзіміздің саламызды әрқашанда іздеумен боламыз. Ассаламу алейкум, Жеңіс мырза. Менде мынандай сұрақ дейді. Бізде оқу орталығы бар дейді. Ашқанымызға 4 жыл болды. Кіріс көзін ұлғайта алмай отырмыз. Қазіргі елдегі жағдаймен тіптен жұмыс тоқтатылды. Онлайн өткізіп көрген жоқ едік. Ол қалай болар екен дейді. Иә, қазіргі уақытта егер сіздің барлық істейтін істеріңіз онлайнға ауысатын мүмкіндігі болатын болса, міндетті түрде ауысу керек. Егер сіз ауыса алмайтын болсаңыз, онда сіз бір дәуірден екінші дәуірге өте алмай қалған мамонт сияқты болып қаласыз. Дереу онлайнға ауысуға тырысыңыз.